Бұдан былай зейнетақы қорының салымшылары өз жинағына билік ете алады. Жаңа заң күшіне енді. Алайда экономистер зейнетақы жинағының жартысын инвесткомпанияларға салуға асықпау керек дейді. Өйткені сыртқы геосаяси ахуалдың тұрақсыздығынан біраз қаржы жоғалтуы мүмкін. Қазақстандықтар жинақтаушы қордағы ақшасын сенімгерлікке беруде нені ескерген жөн? Әріптесім Динара Жоламанқызы жаңашылдықтың мүмкіндіктері мен тәуекелдерін тәптіштеп түсіндіреді. Шілде айы басталысымен қазақстандықтарға зейнетақы қорындағы жинағынан көбірек пайда табуға мүмкіндік туды. Қамсыз қартыққа қомақты қаржы жинау үшін зейнетақы активтерін инвестициялық компанияларға беруге болады. Әрине, ол үшін қаржылық сауаттылықтың болуы маңызды, өйткені оның сақталуы мен мол табыс әкелетініне ешкімде кепілдік бермейді. Государственная гарантия по пенсионным накоплениям. Мемлекет зейнетақы жинағының тек ұлттық банк басқаратын бөлігіне ғана кепілдік береді. Егер жинақ сенімгерлік басқаруға берілсе, жеке компаниялар өздерінің активтеріне өздері жауапты болады. Қазір үкімет келісімшарт жасасқан 5 инвесткомпанияның тізімін ұсынды. Қорда жинағы бар кез келген азамат қаржысының жартысына дейін осы сенімгерлерге басқаруға бере алады. Бірақ бір жылға дейін аталған жүйеден бас тарта алмайды. Кейін ғана қаржысын қорға қайта аударуға мүмкіндік бар. Қазір бұл компаниялардың зейнетақы активтері 9 миллиардтан асады. Алайда экономистер бұл жаңашылдыққа асықпаған дұрыс деп отыр. Онымен қоса ел тұрғындарының бәрі мұндай өзгеріске дайын емес дейді. Беріліп тұрған компанияның артында біз білмейміз, шынымен де ол солай жұмыс жасап жатыр ма, жоқ па, ол соншалықты деңгейде өсім көрсетті ма, жоқ па, ол ақпарат қаншалықты ашық түрде берілгенін біз қазір айта алмаймыз. Сондықтан бұл тағы да бір жаңағы әр таяқтың екі ұшы бар деген сияқты, екінші ұшы бар. Бұл жерде оны жаңа айтып тұрғандай көпшілік бұны тіптен білмейді де осындай сенімділікке беруге болатын. Экономистер сенімсіздіктен өзге сыртқы жағдайларда әзірге бұл өзгерісті пайдаланбауға себеп бола алады деп отыр. Әлемде геосаяси жағдайларда өте көп өзгерістер болып жатыр. Жалпы әлемде қазір рецессия орын алуы мүмкін болжамдар бар. Егер ондай жағдайлар орын алып кетсе, онда сіз қаражатыңыздан тіпті айырылып қалуыңыз мүмкін. Бұндай шешімге баруға да қазір асығыстық жасаудың қажеттілігі жоқ. Қорда жатқан ақшаны басқарушы компанияларға бергеннен кейін шекті сомадан асқан үй алуға, емделуге жұмсай алмайсыз. Сондықтан шешім қабылдарда жеті рет өлшеп, бір рет кескен абзалырақ. Бүкіл қаражатыңыздың жартысын емес, кішкене біраз бөлігін аударып көруге болады деп ойлаймын, тәжірибе жинақтау үшін. Яғни мүмкін сіз ол қаражатыңыздың біраз жоғалтып алуыңыз мүмкін, инвестициялық кірістілік өте аз болуы мүмкін, бірақ сізде тәжірибе бол. Бірақ ертең әлем экономикасы реттеліп қайтадан өсімге қарай бет алатын болса, сөз жоқ, онда сіздің бұл сенімгерлікке берген қаражатыңыз еселеп өсетін болады. Негізінен сарапшылар бұл өзгерісті қолдап отыр. Қорда құр жатқан ақшаны табысқа айналдыратын кез жетті. Алайда тәуекелдерді ескеріп, асықпаған жөн. Ұлттық банктегілер де жинақты басқару елдің бағалы қағаздар нарығына оң әсер етеді деген еді. Айта кетейік, қазір зейнетақы активтерінің жалпы көлемі 16 миллиардқа жуықтады. Динара Жоламанқызы, Атамекен Бизнес.